иманның тіректерінің бесіншісі бұл қиямет күніне ақыретке деген иман адам баласы содан өтетін кезеңдер күндер сияқты және олар бес кезең немесе бес күн бірінші кезең немесе бірінші күн ол сен жоқ болған кездегі кезең немесе сен жаратылуыңнан бұрынғы күн екінші күн сен анаңның жатырында болған күн үшінші күн немесе үшінші кезең сен бұл дүниедегі кезең, немесе сенің бұл дүниедегі күнің әрі төртінші кезең немесе төртінші күн бұл сен қабірдегі барзақ әлеміндегі күнің ал бесіншісі ең соңғы ақырғы кезең бұл сенің өлгеннен кейінгі барзақ өлімнен кейінгі қиямет күндегі ақыреттегі күнің ақыреттегі кезең. демек сонымен адам баласы өтетін кезеңдер бесеу екен және соның ең соңғысы бұл ақырғы кезең бұл адам қайтыс болатыннан кейінгі кезең және ақыретке дегенгі иман ақыретке деген иман бұл сенің өлімнен кейін не болатын қандай уақиғалар болады өлімнен кейін қандай нәрселер күтіп тұрады соның барлығына иман келтіруің міне осы иман ақыретке деген иман яғни өлімнен кейінгі болатын нәрселердің барлығына иман яғни адамның денесінен оның жанының рухының шығуы оны періштелердің алуы періштелердің ол рухты аспанға көтеруі сол аспандағы есіктердің ашылуы немесе ашылмауы содан кейін рухтың қайтадан денеге салынуы кіргізілуі енгізілуі содан кейін қабірде адамның кетіп бара жатқан адамдарының аяқтарының сықырлауын естуі содан кейін екі періштенің осы үш негіз туралы сұрауы қабірдегі азап немесе қабірде болатын рахат содан кейін адамдардың барлығының қайтадан тірілуі олардың барлығы қайтадан жиналуы бір алаңға махшар алаңына содан кейін әр адамның өзіне тиісті жазасын алуы Сырат көпірі жәннат тозақ муминдердің жәннатта өздерінің раббысын көруі аллаһ қалаған кейіпте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хауызы сыра яғни өлімнен кейін болатын нәрселердің барлығына иман келтіру міне осы ақыретке деген иман әрі бұл иманның алты тірегінің бесінші тірегі ал аллах бұл туралы жақсырақ біледі